Ал дәл осы уақытта елордадағы Сарыарқа велотрегінде Асқақтай бер Астана атты гала-концерт өтіп жатыр. Оған отандық және шетелдік эстраданың танымал әншілері қатысуда. Гала-концерттің қалай өтіп жатқанын өздеріңізге баяндау үшін осы шарадан біздің тілшіміз Шынар Асанқызы тікелей байланысқа шығып тұр. Шынар, қайырлы кеш. Концерт қалай өтіп жатыр? Әлемдік әншілерден кімдер келіпті? Иә, Мейіржан, қазір концерттің нағыз қызған шағы. 10 мыңдай халық сиятын залда ине шаншар жер жоқ. Өздеріңіз көріп отырғандай, залға симаған халық сахнаның, сарайдың сыртында жүр. Көрермендердің дені жастар. Өйткені бүгін осы жастар сүйіп тыңдайтын танымал америкалық жұлдыз Николь Шерзингер өнер көрсетпек. Бұл әншінің елімізге алғаш келуі. Әзірге әнші сахнаға шыға қойған жоқ. Біздегі бар ақпарат бойынша ол концерттік бағдарламаның ең соңында 40 минут бойы ән шырқайтын болады. Сондай-ақ ресейлік эстрада жұлдыздарынан Потап пен Настя, дискотека авария топтары да осында. Ал отандық әншілерден Әли Оқапов, Асыл тобы, Арнау дуэті бар. Дәл қазір менің қасымда осы шараны ұйымдастырушылардың бірі Перизат Еспенбетова ханым тұр. Перизат ханым, жалпы бүгінгі концертке қатысатын әншілер қалай іріктелді? Кешір, қазақстандықтар. Бүгінгі елордада мерекесімен баршаңызды құттықтаймыз. Іріктелген бүгінгі концертке келіп отырған тек қана үздік әншілер, тек қана танымал әншілер. Танымал әншілердің бірі Николь Шерзингер. Ол Пюсика Дос тобынан келіп отырған шыққан әншіміз. Жастарымыз сүйіп тыңдайтын, Қазақстан бүкіл дүние жүзі танитын әндеріме танымал, хаш-хаш өлеңдерімен танымал әншілеріміздің бірі. Және студия тобы Ресейден қонақтан келіп отыр. Бұрын Қазақстанда құралған топ, қазір Ресейде қызмет атқарып жатыр. Сол кісілерді біздің жастарымыз сүйіп тыңдайтын болғандықтар осында қонаққа шақырып отырмыз. Рахмет. Жалпы сағат 7-де басталған концерт түнгі 12-ге дейін деп жалғасады деп жоспарланып отыр.